Сәлеметсіздер ме? Тамыз айының аяғында орманға барғанда осындай нелер теріп алдық, облепихалар, яғни оны қазақша шырғанақ дейді. Сол кезде менің қолым тимеді да, оны тоңазытқышқа, морозильникке салып сақтап қойғанмын. Енді бүгін, міне, қолым тиіп, оларды жаңағы жапырағынан, бұтағынан ажыратып, мынадай тарелкаға жинап салып жатырмын. Бұдан жаңағы өте әдемі, пайдалы варенье жасауға болады, не болмаса жаңағындай қалталарға салып, тоңазытқышқа қатырып қоюға болады. Бұның жапырақтарынан шай дайындауға болады, өзін де кептіріп, шайға да қосуға болады негізінде. Қазір бұларды жуып, целлофандарға салып, кептіріп, жартысын жартысын жаңағы қатырып қоямын.